Мынау қазіргі Омардың до шашы. Бро. Мынау қазір после шаш түсіреміз. Baby? I love you. Зайчик. Эй, зайчик. Рисунок как-то по-другому смотрится, я? Жанна зайчиком менің шымылдың ба? Ау. Қазір салам. Қазір шығып алайық, я? Еден шықтық. Привет! Қайырлы күн баршаңызға, қалайсыздар? О, далада жаңбыр жауып тұр. Бэби! Приветтер! Николаевты шығаруға возможность өте көп. Сен постоянно монтаждап берем. Мен монтаждап берем. Точно? Давай. Мен монтаждаймын, мына кісі түсіреді. Все, базар авет. Мына кісі күледі. Привет деп айтады. Вау! Біз офисқа қарап жатырмыз. Жаңбыр жауып тұрған кезде ақ киім шыққан. Сіздер аппақ киім киемін жаңбыр жауып тұрғанда. Ну, хотя мен білген жоқпын, что жаңбыр жауып тұр. Ой, білген жоқ, мен саған звондап айттым, жер балшық деп. Ну, да, сен жер балшық дедім, но ты же не сказал, что жаңбыр. Жер балшық дедім, байқа дедім, ана баланы байқап жүр дедім. Ну, сен айтқан жоқсың, жаңбыр жауып жатыр деп. Одан басқа ештеңе бермейді. Диорды. Айтпаш Диорды кимкасын жинеп бересіз ма? Ана жолынан жүріп уже қайтадан сумка. Біз офистамыз. У нас такой бардак. Е? Да, кісі уже үстінің бәрін күрлетіп, шоколадта жеп, чипсы да жеп, бәрін бітірді уже, е? Привет де. Шаны! Творожный сыр алдым и коробка алдым. Вроде сливки жету керек үйде, но білмеймін, если жетпесе, то сливкиға жүгіру керек болады. Оны үй жақтан ала салам деп тұрмын. Потому что Омармен мында и Омармен қайту кішкене ыңғайсыз. Біздің офистің жанындағы жерден просто ала салды. Омар просто ұйықтап қалды. Негізі офиста ұйықтаған күнше алып шықтым ғой. Қазір бір адреске бара жатырмын. Негізі мен ол жаққа 13 күні. Получается, 20 күн бұрын киім заказ бергенмін. 2 киім заказ бергенмін, 1 киім заказ әкеп берді. То артынан қуалап жүріп, сұрап, сөйтіп әкеп берді. 2-ші киім заказ, аны дайын болады, мұны дайын болады, сонымен мүлде әкелген жоқ. Сонымен орнына басқа киім таңдауға бара жатырмын. Кстати, қыздар, мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Что мен мұн жаққа қараймын деп отвлекать ете бердім, камера мұнда. Омардың қолында пакет, дайын болған екен, алып кеттік. Енді үйге барып киіп көреміз, я. Вау! Даже киіп көруге мүмкіндік болмады, потому что Омармен жүріп киіп көру ой қиын. Ой, зато пакет таскаем десет, я. Вот. Как же тут красиво. Машина келген күтіп отырмыз. Үстім пока что нормально. Омар адам отырмайтын жерге отырады, как всегда. Блин, почему-то бір жылтыр болып тұрмын ба, сынап тұрмын ба. И на жүрме бірдеме шықты. Что это? На жүрме бірдеме шықты, қыздар. Таңертең байқадым. И почему-то бүгін мені камера жылтыр құрбалек көрсетіп тұр. Камера мұнда келіп кете берім, жоқ осыда қарай берем. Бүгінгі киім үлгімен келетін болсам, осындай жакет, пиджак, қалың, ұсай тимесі. Осындай. Өзіме қатты ұнайды. Мен көбінде жеңін былай қайрыламын, потому что жеңі болған кішкене ұзын.
бұл бізде қазақстандық бренд Айшо деген. Осындай жакет. И көйлек ішінде ақ, просто без ничего. Ну, то есть, на жерінде ғана гүлдері бар. На жақ силуэты прямой, просто. Осындай көйлек. Да, тоже қазақстанский бренд. Матасы плотный, на екеуін кисем, мен вообще тоңбайым, ыстықтамасам тоңбайым. Потому что ананың матасы сондай бірандай. Плотный ткань, да? Прям. И вообще жоп-жылы. И осындай шелковый орамал. Кстати, шелковый орамал тоже қазақстандық бренд. Все, болды, киім ауыстыруға кеттім мен. Короче, итог. Үйге алып келдім, киіп көрдім. Совершенно мен бермеген түс, я? Кішкене әтілтетеді, ну, басқаша. Екіншіден, там жылтырлары бар. А мен жылтырды онша қатты жақсы көрмеймін. Сонымен обратно курьер шақырып жатырмын, что беру үшін. Представляете, 14 февраль, бүгін 7 март. Қанша күн күттім да осыны? Я... Кел. Mama? Are you? Okay, Maya. Ал біз шықтық, Омар өзінің шапкасын өз киіп алған, қисық-қисық қылдырып. Менде голубой лук. Омардың тек қана кофтасына ауыстырдым, а так бағанағы киіммен жүр. Біз Мегаға бара жатырмыз. Mama? Шынымды айтсам, ұйқым келіп тұр ше. Ау жан. Are you? I love you. Go! Вот Меганың алды. Ау! Вау, клубника ма? No, no, baby, no. No. Болмайды. Смотрите, какая маленькая нутелла. Қараңыздар. Меганың алды ажиотаж, везде адамдар. И Омар жүгіріп бара жатыр. Вау, қараңыздар. Просто қаншама адам. Ой, стоп, беби, стоп. Ну, просто Пандора. Представьте себе, қанша очередь. Барлық жерде адам көп, прям. Дай. Бізде Мега үйдің жанында ғой, всегда келеміз. И адам аз, да? И бүгін деген адам енді тым көп. Омар мороженое алды. Аяқ киіммен кіруге болмайды, е? Олар біледі, е? Меганың ішіндегі игровойға кірді Омар. Барлық жерден ойнап шығады ғой. Осылайнан жүріп. Мына Марияның іші. Қараңыздар, қандай әдемі. И осындай әртүрлі түстегі уголоктар бар. Пример көп. И мында оранжевый сары. Күшті, да? Кәм? Атмосфера. Марвинер жаңа қызмет. Тапсырысына бір күнде экспресс жеткізу. Елесіз сыйлық сатып алуды ұмытып, дүкенге баруға уақыт болмаса, тауарды сайтымыздан таңдап, экспресс жеткізуге тапсырыс жасаңыз. Және біз оны сол күнде жеткіземіз. Бізде бар. Әлі бітіре алмай жүрген.
Полностью Робин Шарм деген бәрі. Робин Шарма. Он уже вроде дарил, да? Нет, он Комикс. Кім оқып көрді? Мен вообще комикс оқып көрмегем. Дора дейді. Тигр и дракон дейді. Мына Марияның ше, қараңыздаршы қандай әдемі. И осындай әртүрлі түстегі уголоктар бар. Марвиннен жаңа қызмет. Тапсырысны бір күнде экспресс жеткізу. Полностью Робин Шарм деген бәрі. Комикс. Кім оқып көрді? Мен вообще комикс оқып көрмегем. Дора дейді. Тигр и дракон дейді. Күтіп жүрім, пока Омар играет. Жаңа игровойында адам жоқ еді. Уже игровойында адамдар бар. Вот. Омардың игровойы, вот Марс. Сразу Омар игровойдан шыққан бойдан. Марвинге барам дейді. Күйеуім келіп жатыр. Шынды айтса бірақ, тамағым жоқ, шөлдік Пойдем другой. Там еще есть. Они иди сюда, подойди. Я надеюсь, я людей много съела. Бэби. Вот там, где песочек, вот там. Так, бізде не дайындалып жатыр? Мұнда пельмен пісіп жатыр. Вау, күшті. А мұнда 2 порция манты пісіп жатыр. Қазір күштеп тұрып дастархан жаямын. Мінекей тамақ дайын. Мен өзіме майонезбен кетчуп құйып алдым. Жолдасым қаймақ алып келуге кетті. Вот пельмен де дайын. И мынау бізде манты тыквамен да, сондықтан Омар ұнатпайды. Омарға пельмен.